Жұмыспен қатар, білімін жетілдіріп жүрген атыраулық 8 мемлекеттік қызметші грант ұтып алған. Енді олар Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында 2 жыл оқиды. Өңірдің өсіп өркендеуіне үлес қосып жүрген азаматтармен әріптесім Зейн Ерғали тілдесіп қайтты. Өзін-өзі жетілдіру, ізденімпаздық, жауапкершілік – бұл Алмас Көпжановтың басты принципі. Осы ретте кәсібилігін шыңдау мақсатында ол магистратураға тапсыруды ұйғарған. Осылайша, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясына өңірлік даму мамандығы бойынша грантқа түскен. Почему именно региональное развитие? Потому... Не себепті өңірлік даму мамандығын таңдадым? Өйткені мемлекеттік жоспардың құжаты өңірлік даму бағдарламасы аясында жасақталады. Ол барлық бағыттармен тығыз байланысты. Денсаулық сақтау саласынан бастап транспортқа дейін бұл жүйелі жұмыс деп есептеймін. Осы ретте мен жаңа әдістемелерді үйренемін деп ойлаймын. Алмас секілді бағын сынап асығы алшысынан түскендердің бірі Рафиғат Тәжеденова. 53 жастағы маманың мемлекеттік қызметте 20 жылдан астам еңбек өтілі бар. Бүгінде Исатай ауданы Қамысқала ауылдық округінің әкімі міндетін атқаруда. Десе де білімін жетілдіріп осы салада нәтижелі көрсеткішке жетуді көздейді. Мені көптен бері осы уақытқа дейін алған білімдерім, икемділіктерім елімнің өсуіне, өркендеуіне тиімді қызмет етуге жеткілікті ме деген ойлар мазалап жүрген болатын. Себебі екі жоғары білімі бар тәжірибелі маман бола тұра өзім еңбек етіп атқан салада нәтижелі көрсеткіштерге қол жеткізу үшін білімдерімнің аздық ететін және ертеңгі жоспарлы мақсатыма деген қол жеткізуге деген сенімсіздік бар екен білдім. Осылайша өзімнің дағдыларым мен білімдерімді сараптай келе кәсіби тұрғыдан жаңа білім алуға дағдыларды үйренуге өзімді дайындай бастадым. Жалпы облыс бойынша 14 мемлекеттік қызметші академияға түсуге ниет білдірген. Оның тек 8-інің бағы жанған. Енді 4-ті өңірлік даму, қалғаны адами ресурстарды басқару, халықаралық қатынастар, мемлекеттік саясат, менеджмент мамандығы бойынша оқиды. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы мемлекеттік қызметшілерді докторантураның 3 бағдарламасы және магистратураның 10 бағдарламасы аясында мемлекеттік қызметшілерді оқуға қабылдауды 1 қаңтардан 10 шілде арасында жүргізді. Осы магистратураға жалпы біздер қабылдау барысында көптеген жаңағы таныстыру, ұйымдастыру шараларын жүргіземіз. Оның ерекше айтатын, атап өтетін бұл биылғы жылы академияның ректоры Ерлан Қуанышұлы Әбіл біздің осы Атырау өңіріне келіп, мемлекет қызметшілерін мансаптық кәсіби өсу жолында әлеуетін дамытуда көптеген өзінің кездесулерін өткізіп, және үлкен осы ғылыми конференцияларда таныстыру жұмыстарын жүргізген болатын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың заманауи мемлекеттің қуаты ең алдымен азаматтарының білімімен өлшенеді дегені 8 магистрантты ынталандырған. Өйткені елге қызмет абыройлы міндет. Зейн Ерғали, Айбек Халымов, Атырау телеарнасы.